Өзгеде жаңалықтар, Қазақстанды тонап кеткен Виктор Храпуновтың ұлы Ильяс сотталуы мүмкін. Тұманды Альбион соттауға толық негіз бар екен хабарлады. Лондонның апелляциялық соты 2015 жылы басталған істі Бытабанктың пайдасына шешіп, оның Мұхтар Әблязовпен сыбайлас болғанын растаған. Енді Швейцарияда тұрып жатқан Ильяс Храпуновты Англияда соттауға болар болмасын судьялар шешіп жатыр. Лугана конвенция баптарына сүйенсек, бірінші инстанция соты Храпуновты Англияда зардап қалып келген оқиғаларға қатысты қылмысқа тартылуы тиіс деп мойындады. Бірақ бұл шешім тек 2009 жылдың ақпаны мен 2012 жылдың 16 ақпаны дейінгі аралықтағы оқиғаларға қатысты. Алайда Бытабанк өкілдері сот шешіммен келіспей шешімді қайта қарауды сұрады. Өз кезегінде апелляциялық сот қолда бар дәлелдерге сүйене отырып, Храпунов пен Әблязов арасындағы келісімі шамамен Англияда 2009 жылы жеке кездесу барысында, телефонмен сөйлесу барысында не хат алмасу түрінде болғанын айтты. Ал Ильяс Храпунов бұл айыптауларды теріске шығаратын сотқа ешқандай дәйек ұсынбаған екен.